Алматы іргесіндегі Әли Алатау ұлттық табиғи саябағында өрттің алдын алу шаралары қолға алынды. Күн сайын 8 маман рейтке шығып, кезіккен жұртқа түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Күн қазір қатысып тұр. Оның үстіне мереке демалыс күндері табиғат аясында демалатындар көбейген. Кәуап пісіреді, қордақ қорады, бірақ от жағуға келгенде барлығы бірдей арнайы белгіленген орындарда іздемейді. Мамандар ескертті, ондайларға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жалпы профилактикалық шаралар өз нәтижесін беріп келеді. Соңғы 3 жылда Алматы маңындағы тауларда бірде бір өрт болмаған. Бір шыршаның өшіру уақыты 6 сағаттан 12 сағатқа дейін созылады. Сондықтан өздеріңіз қарап тұрсаңыздар, бұл жерде ұлттық парк болған, саяжай болғандықтан бұл жерде өте көп ағаштар және де бұл жерде шыршалар да бар. Оларды өшіру өте ұзақ уақыт алады. Атырау облысында қара құрт шағып, жеті түйе өлді. Мұндай деректер Индер ауданының 2 округінде тіркелді. Малдардың өліктері қазір залалсыздандырылды. 20 шақты түйені мал дәрігерлері аман алып қалған. Ветеринарлар қара құрт шаққан малдарды уын қайтаруға болады дейді. Дәрі егіп, суға шомылдыру керек екен. Айтуларынша, ыстықта құрғақ күндері бұл жәндіктер көбейіп кетеді. Жаңалықтарымыздың соңында Қазгидромет мамандарының ескертуін жеткізейік. Аптап ыстық апта соңына дейін сақталады екен. Қазірдің өзінде 4 облыста күн ерекше ыстық. Қызылорда мен оңтүстік Қазақстан облыстарында сынап бағанасы плюс 42, плюс 45 градусты көрсетіп тұр. Жамбыл облысының кей жерлерінде 43, ал Алматы облысында 40 градустан асқан.